Бәріңізге сәлем, достар, сіздермен бірге мен Осман, және мен қазір Paint 3G деген технологиямен бірдеңені істейтін боламын. Одан бірдеңе істеймін, білмеймін. Ойланып көру керек, бірінші кіріп алайыншы, сосын бірақ айтайын. Достар, мен мына жерде открыть, создать деп тұр, мен создать етемін. Бұл Microsoft деме, сондай Microsoft болады осы программа, өзінен өзі мен көшіріп алған жоқпын. Егер жоқ болса, скачать етіп алыңыздар, болады олай. Планшетке де скачать етуге болады, iPadқа. Планшетке скачать етілмейді, что там сіздерге скачать етілген жоқ. Так, достар, міне мынаны алып тастайық, маған керек емес, өйткені мен қазір яблоко деген тауып алатын боламын. Так, алма керек маған, что-то. Мына библиотека моделей. Библиотека 3G моделей. Сөздерін көрсетпейтін мынау ғой, да? Что-то маған ыңғайсыз сөзі көп. Так, міне маған алма керек. Так, мына жерде алма бар ма екен, достар? Что на ужин? Ужин. Не знаю. Так, маған енді керегі жаңа не деп едім? А, я что-то. Так, достар. Жазамын. Я Б Л О К О. Дұрыс жаздым ба, дұрыс па, білмеймін. Дұрыс емес па, дұрыс па? Яблоко шықсайшы. Так. Қандай яблоко бар екен? Міне, чупа-чупс па? Айфон ғой, иә? Так, короче, яблоко. Сынып тұр. Алма ағашынан өсіп тұр. Ой, 5 сағат енді қазір тұра тұрыңыздар, пауза қойып қояйын. Так, достар, мен короче істей алмадым. Білмеймін неменеге екенін. Ой, мынаны қайта-қайта көре беремін осыны. Міне, достар, мен мынамен түсіремін видеоны, өзі Bandicam деген нәрсемен, Bandicam, Bandicam. Так, Bandicam. Осымен түсіремін, керек болса жазып алыңыздар. Так, мен енді елдің алмасынан қарап, шынайы өзімнің алмамды жасаймын. Дұрыс болмаса жасай аламын, просто мен мынау программаға көп кірмеймін. Дұрыс емес болып қалса, ренжімеңіздер мен. Демек, мынаны көп кірмеймін деген сөз. Так, короче, енді бұның түсін өзгертуге болады ғой, иә? Так, енді мынаның түсін өзгертейік. Қызыл, қызыл. Қызыл, міне. Енді маған керек. Так. Бірде ол, короче, достар, міне енді аламыз да тесуге, жоқ, тиіспей қой, короче. Міне аламыз да мынаны старт етеміз, сосын бүйтіп ұстап қояйық. Жоқ, тым настроить етуге болады бұны. Ол не екенін түсінген шығарсыздар. Ну, конечно. Так, неше? Бір. Ойбай. Нөл болса қалай екен? Бір қылып қояйықшы. Так, достар, маған алдымен етіп алу керек екен. Ай. Міне енді астында бір алдырып алатын. 400. Жұмыс үш. Онда оң келеді. Так, енді аламыз да сап қояйық. Ой. Бұл нормально екен. Так, бүйтіп аласың, бүйтесің, бүйтесің, сосын бүйтесің, сосын бүйтесің және түсін өзгертесің. Достар, көк бірден жүгіріп өтеді. Көз. Мына жерге қарап тұрыңыздар, че-то көк бірден жүгіріп өте ма, или маған сөйтіп көрініп тұр ма? Е, короче, білмеймін, көк бірден жүгіріп өтеді, қорқып тұрмын мен. Че-то бөжака емес па? А, жоқ, не деп кеттім, бөжака емес. Жарайды, мынандай болады. Так, енді мынау ненің түсі сонда? Ой, достар, мен че-то тағы құртып қойдым, тағы дұрыс жасамадым дегендей. Так, достар, енді алайық та, бүйтіп қояйықшы. Енді аласың. Ой, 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 no, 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 no. Бұл немене екенін өздеріңіз де түсінген шығарсыздар. Так, келді ме екен, дұрыс па екен, көрейікші, көрейік. Смешанная. Так, достар, мынау что за бірдеңені басып қойдым? Нужно. Мен басқан жоқпын ғой, не пәле, мыңқылай берді. Тықың, тықың деп бастым ғой. Е, достар, мынаған кіріп кетті ғой анау. Өй, сүмелек, қайда кіріп кетті мынау? Так, достар, міне, енді көрейік, дұрыс па? Так, достар, мынау шарик, ой, алмаған шарик деппін ғой. Достар, кет. Ей, достар, маған мынаны бүйтіп қойып қою керек. Тұра тұр, басып тастайшы. Как тұру керек? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Короче, келесі орында жапырақ жасайықшы. Жапырақ, жапырақты қалай жасау керек сонда? Мен білмеймін жапырақ жасауды, ойланып көрейік. Так, былай, былай ема. Жарайды, енді бірдеңе қылып жасай салайыншы. Не қайда аласың, сосын мынаны басасың да, жапырақтың суретін саласың. Ой, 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 тұра тұр, ты что, с ума сошел? Я ничего не, ничего делать не хочу. Какие дела, народ? Что ты делаешь? Фу, отмена, какой ужас дела. No! Мынау қалай кіріп кетті өзі? Жаңа бірден шұқылап жатқан. Не бәле екен ол? Достар, менің ноутбугым, ноутбук тупить етіп қалды, лагать етіп қалды. Отмена басып жатса да, істемейді. Так, достар, ну все. Так, болды. Так, достар, міне, мынаны отменить етейікші. Че за бірдеңені алып жасап қойдым? Жоқ, жоқ, жоқ. Жасыл түсті аласың. Енді жапырақтың түсі өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай. Енді, конечно, суретін саламын. Так, енді суретін салайықшы. Туф, мен не істедім? Тағы да бүлдіріп қойдым ба бірдеңені? Ту, бірдеңені бүлдіріп қойдым ба? Ой, ей, не істедің? Өшіріп тасташы мынаны. Мынау дұрыс шықпай қалған. Так, мен не, жапырақ жасауға көп уақыт кетеді, сондықтан пауза қойып қояйын, сіздер күтесіздер. Достар, міне, менде шыққанын көріп тұрсыздар.